Бұл орталықта ерекше балалар сөйлеуді, еңбектеуді, аяққа тұрып алғашқа қадамын басуды үйренеді. Түзету орталығында дефектолог, сурдо дефектолог, логопед мамандары жұмыс істейді. Сондай-ақ мұнда робототехника, қыш өнері, құм және лед терапиясы сабақтарымен қатар массаждың барлық түрі, тіпті гидромассаж да бар. Орталыққа түрлі диагнозы бар кішкентай пациенттер қабылданады. Оларды емдеуде жаңа техника, нейропорт аппараты қолданылады. Бұл құрылғының елімізде тек 2 данасы бар екен. Жаңа аппарат, нейропорт деген жаңа аппарат бар. Сол аппарат бойынша балдардың дамуыны, тіліңіз шығуды, ол бұл аппаратмен бірге жұмыс істеп тұрып, тезірек шығаруға әрекет істейтін аппарат. Жаңа аппарат бізді нейропорт деген, Санкт-Петербургский жаңа аппарат, естесін симуляция мозга, сол аппаратмен жұмыс істеу үшін 2 ай оқып, курстың сертификатын бәрін алды. Ол Қазақстан бойынша әлі ешкімде жоқ. Шымкент қаласында біреу бар, и Алматы қаласында бір адам заказ деген өзі үшін де айтылды. Түзету орталығы бір уақытта 60 баланы қабылдауға қауқарлы. Мұнда жұмыс істейтін 25 білікті маман үнемі өз шеберлігін арттырып отырады. Орталықтағы емдік және бейімделетін дене шынықтыру массажының мамандары неміс технологиясы бойынша білім алған. Бұл жерде біз ерекше балдармен де жұмыс істейміз, және де туылған балдармен де жұмыс жасаймыз. Бұл жерде біз ерекше балдарға отырамайтын балдар болады, жүрамайтын балдар, еңбекте алмайтын балдар, соларға көмектесеміз. ЛФК, лечебный емдік дене шынықтыру несімен. Бұл жердегі аппараттар әртүрлі, равновесияға, например, тонус бар балдарға, соларды ЛФК істеп, соларға көмектесіміз. Дәрігерлердің айтуынша, жыл санап Шымкентте сөйлеу қабілеті бұзылған балалар саны көбейген. Уақытылы және жоғарғы деңгейдегі көмек олардың қоғамға енуіне көмектеседі. Жас балалар өте көп қазір. Осында коррекция керек етіп атқан балалар. Оны өзім мына мамандардың бөбектігінде балалардың өсіп дамуына бақылап көріп отырмын. Ол жерде де балалары бар. Денсаулығында задержка, шектеулі кешігулер болып жатқан сәттер. Сол сияқты балаларға осы Шымкент қаласының балаларына бұл өте жақсы центр орталықты есептеймін. Өйткені мамандарды көрдік, сөздерін тыңдадық. Бұл білікті мамандар. Galaxy Logoped түзету орталығы ерекше бүлдіршіндерді қабылдауға әрқашан дайын. Арнайы мамандардың қызметін қажет етсеңіз, сіздерді 8-ші Наурыз көшесі 22-ші ғимаратта күтеміз.